Қазақстанның география және су қауіпсіздігі институты алғаш рет тәжірибе ретінде қар көшкіні туралы бюллетен шығарды. Алматылық ғалымдар бұл жобаны жасау кезінде швейцариялық әріптестерінің тәжірибесін басшылыққа алыпты. Бюллетенде Іле алатауында адамдар көп баратын шатқалдардағы қар көшу қаупі бар жерлер туралы ақпарат жазылған. Маңызды мәліметтер төтенше жағдайлар министрлігінің Қазгидромет пен Қазақстан альпинизм федерациясының сайтында да жарияланып тұрады. Тауға шығып серуендеушілердің саны жыл санап көбейіп келеді. Сондықтан қауіпсіздікке ерекше мән берген жөн. География және су қауіпсіздігі институтының мамандары бұл жоба қыс кезінде оқыс оқиғалардың алдын алуға септігін тигізеді деген үмітті. Тәжірибелік жобаны география ғылымдарының докторы Виктор Благовещенский жасаған. Ғалымның пікірінше, қазіргі таңда тауға шығушылар көшкін қаупі туралы ақпаратқа зәру. Институт географии в этом году. Осы кемшіліктің орнын толтыру үшін бюллетен шығара бастадық. Бұрын Қазақстанда мұндай болған емес, бірақ Америка, Европа елдері қолданады. Қар көшкіні бюллетені жарияланып, қауіптілік деңгейі көрсетіліп тұрады. Осы тәжірибені Қазақстанда да енгізіп жатырмыз. Бюллетенде Алматы маңындағы таудағы қардың қалыңдығы мен қай жерде көшкін жүру қаупі бар екені көрсетіледі. Негізінен үлкен және кіші Алматы өзендерінің аңғарындағы жағдай туралы ақпарат беріледі. Өйткені осы жерлерге адам көп. Көшкін қаупы 5 балдық жүйе бойынша бағаланады. Болжау үшін ақпараттық технологиялар қолданылады. Қардың қалыңдығы туралы мәліметтерді альпинистер де беріп тұрады. Мысалы, Швейцарияда мамандар мұндай мәліметтерді волонтерлардан алады екен. Бұл бюллетендерді біздің институттың Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің сондай-ақ Қазақстан альпинизм федерациясының сайтында жариялап тұрамыз. Сонымен қатар Телеграмда тікелей байланыс арнасын аштық. Ол жерге 300-ден астам адам тіркелген. Олар бюллетеннің пайдалы екенін айтып отыр. Қар көшкіні туралы бюллетен әзірге мерекеге орай ғана шығарылып отыр. Ал ақпаратты күнделікті жариялап тұруға ғалымдардың қаржысы жетпейді. Олар жоба өзінің өміршеңдігін дәлелдесе, туризмді дамытуға ниетті мемлекеттік органдар мен жекеменшік компаниялардың тарапынан қолдау табады деген үмітті. Ұлан Нарынбек, Григорий Беденко, Кенже Амрай, Хабар 24, Алматыдан.